Концерттің күні ауысып кетсе, ұшақ пен қонақ үйдің ақшасын кім қайтарады? Қазақстандағы партиялардың бәрі олигархтарға тиесілі ме? Сайлау күні жалған ақпарат таратқандарға қандай жауапкершілік және жаза қарастырылған? Осы сұрақтарға жауап береміз. Саламатсыз ба, сіз No Fake жобасын көріп отырсыз. Өткен аптада Алматыда өткен Kanye West'тің концерті үлкен дауға айналды. 14 тамызға жоспарланған шоу ауа райына байланысты бір күнге шегерілді. Ал басқа қаладан арнайы келген жанкүйерлер мен билетті қайтарғысы келгендер ақшасын ала алмай әлек болды. Ұйымдастырушылар бұл форс-мажор дейді, ал заңгерлер мұнымен келіспейді. Еліміздің тұтынушылар қауымдастығы төрағасының орынбасары Тұрсын Беткенқызының айтуынша 18 метр секундына жел мен жаңбыр төтенше жағдай емес. Бұл ұйымдастырушылардың ауа райына дайын болмаған. Ал тұтынушы кез келген уақытта келісімшартты бұзып, билет ақшасын қайтаруды талап етуге толық құқылы. Билетті 14-іне деп сатып алды ма, 14-інде ол концертті көру керек. Жаңағы тұтынушы, иә? А 15 сен 14-ті көрмейсің, 15-ті көресің деген ол тұтынушының құқығын бұзып тұрған болып білініп тұр. Көрдіңіздер ме? Сондықтан 686 бап бойынша тұтынушы мен 14-ті мен 15-ті концерт көргім келмейді. Менің өзім жоспарларым бар. Сондықтан мен 14-ші күні көрем деп келдім. Маған концертті маған көрсетпесеңдер, онда ақшамды қайтарып беруге талап етемін деген құқысы бар. Көрдіңіз бе? Жаңа сонда айтып кеттік қой, 683 бап, 686 бап нақтылап тұтынушының құқығын қорғап тұр. Жалпы форс-мажор дегеніміз не? Ол жер сілкінісі, қатты дауыл сияқты төтенше жағдай апат болуы мүмкін. Азаматтық кодекстің 359 бабында төтенше жағдай форс-мажордың не екені анық жазылған. Ал жаңбыр, жел, найзағай ол форс-мажорға жатпайды дейді заңгер. Сонымен бірге сарапшы ауа райының қолайсыздығына байланысты төтенше жағдай болған кезде алдын ала хабарлама жіберілетінін айтады. Арнайы хабарлама мемлекеттік органдардың еш қайсынан келмеген. Форс-мажор жағдайын айтып отырған тек концертті ұйымдастырушылар. Сондықтан барлық жауапкершілік дәл сол ұйымдастырушылардың мойнында, ал концертке қатыспаған әр тұтынушы билеттің ақшасын қайтарып беруі тиіс дейді. Неустойка деген ұғым бар, және шығын деген ұғым бар. Әр тұтынушы бүгінгі күні шетелден келсін, өзіміздің Қазақстан әр жерден келді ғой, иә. Олардың алған билеті, пойызға алған билеті, қонақ үйі, ішкен тамағы, жүрген тұрғанның бәрін, әр теңгесін мына ұйымдастырушылардың өндіріп алуға құқысы бар. Ол бір. Екінші, бұндайда мысалы екі позиция бар. Неустойка деген ұғым бар. Неустойка дегенің ол 293 азаматтық кодексте нақтылап тұрып жазылған, сол төлеген билеттің үстінен пайызбен ақшасын қайтарып алуға тұтынушының құқығы бар. Және оның шығын деген ұғым бар. Ол 350 бап, 349 дұрыс көрсетпеген қызмет. 350 жаңағы шығынды өндіріп алу. Ол шығын деген не? Мысалы, билеттің құны, пойыздың билеттің, не самолеттің билетінің құны, жаңа қонақ үйдің, ішкен тамағының, жүрген тұрғанның құны, оның бәрі қалтасынан шыққан убытка болып саналады. Ал тұтынушылар құқығын қорғау комитеті не дейді? Ұйымдастырушы міндетті түрде 100% ақшаны қайтаруға тиіс деп кесіп айту орынсыз. Нақты қорытынды билет сатып алу кезінде қабылданған оферта шарттың талаптарына, билет қайтару ережесіне және концертті ауыстыру туралы ұйымдастырушының ресми шарттарына байланысты болады. Мысалы, егер шартта іс-шара кейінге қалдырылған жағдайда билетті жаңа күнге пайдалану немесе белгілі бір тәртіппен қайтару нақты көзделсе, бұл талаптар да бағаланады. Сонымен заңгердің сөзіне сүйенсек, ауа райының қолайсыздығы форс-мажор болып саналмайды. Ал көрермен ұйымдастырушыдан кез келген шығынды өтеуді талап ете алады. Тұтынушылар алдымен ол үшін ұйымдастырушыға қағаз жүзінде арыз жазып, ақшаны қайтаруды немесе шығынды өтеуді сұрауы керек. Егер мәселе шешілмесе, уәкілетті мемлекеттік органдарға жүгінуге құқылы. Ал тұтынушылар құқығын қорғау комитеті билет құнын 100% қайтару мәселесі шарт пен билетті қайтару ережелеріне байланысты жеке қаралады деп отыр. Қалай болғанда да тұтынушы сотқа арыздан алады.
Әлеуметтік желіде 15 мыңнан астам қаралым жинап, қызу талқыланған мемге тоқталайын. Онда Қазақстандағы барлық саяси партия олигархтарға тиесілі деп жазылған. NoFake.kz бұл мәлімдемені де тексеріп көрді. Олигарх дегеніміз мемлекеттік билікке және саясатқа ықпал ететін өте бай адам. Интернетте тараған мемнің өзінде нақты есімдер де, нақты кімнің және қалай қандай да бір партияға ықпал етіп отырғаны туралы түсініктеме жоқ. Барлық саяси белсенділерге жай ғана бірдей айдар таға салған. Жалпы партия біреудің меншігі бола ала ма? Қазақстандағы саяси партия жеке меншік немесе жеке бақылау тұрғысынан бір адамға немесе адамдар тобына тиесілі бола алмайды. Заң бойынша саяси партия бұл азаматтардың және әртүрлі әлеуметтік топтардың саяси еркін білдірумен өкілдік ету үшін құрылған азаматтардың ерікті бірлестігі. Меніңше, саясат терминдермен айтсақ, қазақстандық саяси партияларды олигархтар партиялары деп атау дұрыс емес. Өйткені олигарх бұл өз байлығының арқасында саяси маневр жасау еркіндігіне ие және саяси процестерге шынайы ықпал ете алатын өте бай адам. Қазақстанда ешқандай бизнесмендер саяси шешім қабылдамайды. Олар бөлек күш орталығы болып табылмайды. Сондықтан бізде жалпы олигархтар партиясы жоқ. Қорыта айтсақ, әлеуметтік желіде тараған олигархтар партиясы туралы мем манипуляция. Дәлел мен факті жоқ. Авторлар тек эмоцияға айдар тағып, партияларға қарсы белгілі бір көзқарасты қалыптастыруға тырысқан. Сайлау жақындаған сайын фейк ақпаратты көбейіп отыр. Желіде құрылтай депутаттарына орысша сөйлеуге тыйым салынады дегенде хабар тарады. Бұл фейк. Конституцияның 9-шы бабы мен тіл туралы заңның 5-ші бабына сәйкес мемлекеттік ұйымдарда қазақ тілімен қатар орыс тілі ресми түрде тең қолданылады. Бұл бойынша ешқандай шектеу не өзгеріс енгізілген жоқ. Еске саламыз, сайлау кезінде кандидаттар мен партиялар туралы жалған ақпарат таратқандарға 20-дан 50 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Енді осы жерде айта кетейін, қандай жағдайда әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте кандидат саяси партия туралы жалған мәлімдеме таратқан немесе сайлаудың нәтижесіне ықпал ету мақсатында олардың абыройына, қадір-қасиетіне және іскерлік беделіне нұсқан келтірген өзге де әрекеттер жасағандарға әкімшілік жауапкершілік қарастырылады деп жазылған. Ал егер сіз таратқан өтірік сөз ел ішінде дүрбелең туғызса, біреуге үлкен шығын әкелсе немесе мемлекеттік жүйенің жұмысын бұзса, бұл қылмыс. Қылмыстық кодекстің 274-ші бабы бойынша заң бұзған адам 1000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 4 миллионға жуық айыппұл төлейді, немесе 400 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылады. 1 жылға дейін бас бостандығынан шектеу немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы да қарастырылған. Ал сайлау күні дауыс берушілерді сайлау учаскесін кім фото-видеоға түсіре алады? Премьер-министрдің орынбасары мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева түсіндірді. Журналистер мен блогерлер масс-медиа туралы заңға сәйкес сайлау кезінде адамның келісімсіз видео түсіруге құқылы. Мынадай 3 жағдайда. Журналистерде, блогерлерде адамның келісімінсіз мынадай 3 жағдайда түсірілім жүргізе алады. Егер адам ойын-сауық, мәдени-бұқаралық, мәдениет саласындағы әлеуметтік маңызы бар іс-шараларға, спорттық бұқаралық іс-шараларға, бейбіт жиналыстарға немесе өзге де көпшілік іс-шараларға қатысса, не сол жерде болса, егер таратылатын ақпараттағы адамның бейнесі оның қызметтік және немесе қоғамдық қызметіне қатысты болса, сондай-ақ ол өз бейнесін ашық қолжетімді дереккөзде өзі жариялаған жағдайда, егер адамның бейнесін пайдалану қоғамдық тәртіпті қорғау мақсатында қажет болса. Мәдениет және ақпарат министрлігі әлеуметтік желі қолданушыларының, оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдары мен журналистердің аккаунттарын бұғаттамайды. Мемлекетте мұндай әрекеттерге немесе сөз бен пікір еркіндігін шектеуге мүдделі емес. Керісінше, мұндай әрекеттер мемлекет пен оның институттарының беделіне нұсқан келтіріп, оларды қоғам алдында теріс көрсетуге пайдаланылуы мүмкін, деді Балаева. Жалпы заңнамалық тәртіп бойынша сайлау учаскелерінде фото мен видеоға түсіруге қатысты негізгі талаптарға тоқталсақ, дауыс беру кабинкасының ішінде түсірілім жасауға және толтырылған бюллетенді өзіңіздікі болсын, өзгенікін болсын суретке, видеоға түсіруге, желіде көрсетуге тыйым салынған.
түсірілім кезінде немесе жазба астында нақты бір кандидатқа немесе партияға дауыс беруге шақыруға да болмайды. Бұл тыныштық күнімен сайлау күні заңсыз үгіт болып саналады. Басқа сайлаушыларды, комиссия мүшелері немесе байқаушыларды олардың келісімсіз үлкен планмен анық түсіруге тыйым салынған. Ал не істеуге болады? Сайлау учаскесінің урнаның немесе қолыңыздағы толтырылмаған бюллетеннің фотосын түсіруге болады. Учаскені қоғамдық орын ретінде жалпы планмен нақты адамдардың бет бейнесіне тиіспей түсіруге рұқсат етілген. Мен дауыс бердім, азаматтық борышымды орындадым деген сияқты үгіт элементі жоқ, бейтарап жазбалар қалдыруға болады. Менің айтайын дегенім осы. Жүздескенше.